LGBT деген лесбиянка гейлердин сырайлы сиңдерге келип жас урпактарыбызды батыстын лас жеркеничте Алланын карсы келип аткан табигатка карсы келип аткан адамзаттын надандыкка сүрөтүн калга келтиретин жеркеничти нерселери менен осы оңтүстүктүн Түркістанның İslamlık kaymağı olan o Sırayla Şimbedimizge kogamızı lastarıp gedi uyurgen o hüganı bəriniz telanlarda ütüpte gördünüzdür. Şimbedin müzikettlerinin birlik ıntımağı men biz cergülükte hükümetke kat cazı arkalı kovcudap onlarda ıstap ver onlarda hükümet canından özü zanlı meselesi koldanan şar bu cördüğü maksat niye ağayınlar? Жау жоқ деме, жау тауы етек астында деген сөз бар. Немесе атам қазақ айтады, іштен шыққан жау жаман. Сол әсіресе Алматының төріндегі 19 гей клуб, лесбиянкалардың клубы, 90% қаракөз қандастарымыз. Бұл біздің ұлтымызға үлкен дақ, қара дақ. Біздің мына өсті ұрпағымыздың тамырына балта шабу. Қазақшыл мұсылмандығымыз жойу үстінде тұрған батыстың Европаның сор сияқты қорлардың тек Қазақстан емес, Орта Азия халқын бұзуы үстінде тұрған үлкен саяси ақпараттық жүйе бар. Миллиондап қаржыландырып отыр оны. Оны жасыратын қорқатын ешнәрсе жоқ. Сол үшін адамды адам ететінде иман, сұлтан ететінде иман демекші. Міндет ұлтыңа, қоғамға қалтқысыз қызмет ететін арлы, ұятты, рухани, өресі бейік азамат тәрбиелеу дейді. Сол өресі бейік азамат тәрбиелеу жатырмыз. Жүзде қанша пайыз намазхан біз? Қанша пайыз бес уақытта, қанша пайыз жұмада? Қаншалықты тосқауыл болып жатырмыз? Қаншама қыздарымыз жезөкше болып жатыр. Қаншама есірткі наркотик шыққан бауырларымыз бар. Аборт болып жатқанымыз бар. Ажырасып кетіп жатқан бар. Қазақстанның статистикасы бойынша, Қазақстан бойынша 3-тен 1, Алматы қаласы 2-нің бірі ажырасып кетіп жатыр. Бұл үлкен қауіп, ұлттың тамырына балта шабу. Осыған тосқауылдың бір-ақ жолы бар, ислам. Бір-ақ жолы бар, ислам. İslam болды, қоғам сөйледі. Мақсат осы жерде жылап тұрып дұға қылуымыз керек иншалла. Неге? Қазақстан қоғамымызда, осы шаңырағымызда жезөкшелік болмасын, наркоман зинақор болмасын, ұрғары болмасын, гей-лесбиянка болмасын, бүткіл жамандық алтау болмасын деп жылап тұрып дұға қылуымыз керек. Олар да біздің бауырымыз, жаһил бауырларымыз. Немесе сивилер жоқ евангелист баптист катол процент қаншама бауырларымыз бар қаракөз қандастарымыз ол да жаһилден келді соларды қайда олар дұшпан көрмей қайда өзіміздің сабымызға тұруымыз керек қадірмен ағайындар мынау құдайдың алдында әрбір азамат әсіресе өзінің отбасы кіші отаны жауапты болса әйел отбасына көрші қағы бар көршінің де жағдайын ойлауымыз керек. Ағай туысқан жағдайда ол. Сол үшін имамдардың ойлайды, имамдар айтпайды, имамдар жұмыс жүргізбейді. Неге имам айту керек? Имамның тіршілігі жоқ па басқа не? Имамдар кешегі, былтырғы, осы кешегі мына пандемия қырылған кезде күніне түні сол имамдар істеді қызметтің бәрін жігіттер. Әрбір мұсылман жақсылық, не дейді Тамыз айтады, бір-бірін жақсылыққа шақырыңдар, жаман қашыңдар. Мұсылман өзіне қандай бір жақсылық десе, басқа бір мұсылман бауырына сол жақсылықты тілемейінше шынайы мұсылман бола алмайды деді. Қаншалықты біз нағашымыз бар, жиеніміз бар, бөліміз бар, әлі жүгірем ұрып жүрген, карта ойнап жүрген. Әйелдеріміз бар, ол келіп осы жігіттердің арасында отырған әйелдерінің басына орап тартып қызамай отырған жігіттер бар. Немесе сырттағы намаз оқымайтынына өкпем жоқ менің. Намазға жігіттерді әйелдер жаланбас. Алланың фарзы ке орамал тартқызып айтқызған жігіттер бар. Міне мәселе осыдан басталады. Осыдан проблема осыдан. Неге? Ет тұзылса, тұз себеді. Әйел бұзылса же, қыз бұзылса же.
Edin adamız kızda kırgıydı değil. Olmasa künlen değil. Kancalıklı biz aydı var karındaşlarımızla. Karındaşlarımız kıska yukka, kökünün aşık, cen kıska. Eyelimiz de seyitiyor, karındaşın kızımız da seyitiyor. Kancalıklı teyir adımız aydınızdır. Kına bizde namazkanlarda. Biz emirme kurup, biz dağıt çürgüzmemiz. Kına bizde. Bireu de izleme, Moldan'dan engem izleme, Moldan camanda var. Moldan mı dedi biz. Her bir Müslümanın mı dedi. Cağday virüsler zaman nasıl da kırk bin doşu koğamba biz külümün türlü İslamlı hizmette bulunmuz gerek. Ne aytadı imamlar? Lappay tafsırdı gerek. Hangi tafsırma var? Ben endim de şetelge Müslüman elleri komisyonu bu. Kaybır cemaatler olsun. Belki yeni cemaatler var. Şeyhlara ne aytadı? Ol alttan kin gelip 4 saat hizmet etti, Allah rızası hizmet etti. Bize Allah rızası hizmet diyenimiz olacak. Benim de hazır sen arkamız var, sayısına gelip kalın mümkün. Sözü sayısına da ait pek koyayım. Ben o şeyde Alimcan İmam o söz verim. Kargızan o Lut Aleyhisselam'ın kavumu turalaysın diye bakıyorum ben oğlan. Ya, o kısmı eskerttim. Edir Lut'un kavumu sektim okuyup değil ağayınlar. O da ki, bana o kibirli olaydır. Keşke ahmak biraz bavurlarımız seyre gitip kalmış ama ne nasıl seyre? Ay özümüzden işimizde köp koyuyor. Kalemet, cumhur köp. Hizmet. Buna o Şıgız Türkistan, Kıtay değiştir koy. Şıgız Türkistan'ın yeksil memleket bakın Ali Hatörlü baskargan. Öğürdü 90% özü Müslümanlar, Kazak, Özbek, Uygur, Kırgızlar ömür sürüyor. Kancama, buna kafir Kıtay kıynam zaten. Biliyorumuzun basınızı ağır bakan yok. Kancalıkta biz şırlamadığımız. Oyle gümüşü, adamın oyle gümüşü Müslümanlar şaktır. Kaç yerde Afrika'da olsun, Asya'da olsun, Yemur'a kaç yerde Müslüman ağır batır, Müslüman kıyıncalıydı, sonun kası tabu bak. Karşılay gülüklerimizi kolmuyor mu? Kol mu gülüklerimizi? Telingin, telingomuzu cürükle, duvar oldu batır. Kancalık istemedim. Sol Kıtay'dan kancama bağırlar, Müslüman bağırlarımız kıyıncalıydı. Alma, cüzgün oldu alma hattını konsolosluğun altında dur. Laf dur, olacağız mı? Kırmızı yatır. Yendim onu ben niye sürüştür koy. Uyduktan niye istemezler. Bağırlarımıza